Қаладан ауылға келген студент жігіт туыстарына сыйлық әкеліп, жеңгесіне көйлек сыйлайды. Жеңгесі оны көріп қуанады, бірақ ішінен өткен бір оқиға есіне түсіп көңілі бұзылады. Жігіттің есіне осы сәтте бала кезінде болған бір оқиға оралады. Бұрын ауыл көшіп жүрген кезде атасының қасиетті көк бұқасы жоғалып, оны іздеуге барған бала жолда тылсым әлемге тап болады. Бұлақ басында ол ерекше ақ көйлекті жұмбақ қызды кездестіреді. Қыз оған бұқамен бүлдірген туралы сөз қозғап, баланы сынайды. Кейін бала бұқаны қайтарып әкелуге уәде беріп, түрлі тылсым жағдайлардың ортасына түседі. Оқиға барысында бақсылар мен тылсым күштер араласып, бұқаға байланысты жасалған келісімдер мен құпиялар ашылады. Ақырында бала көк бұқаны құрбандық рәсімі арқылы қайтарады, ал тылсым күштер сейіледі. Жылдар өткен соң жігіт қалада жүрсе де, сол ақ көйлекті қызды ұмыта алмайды. Ол кейде бейтаныс адамдардан сол қыздың бейнесін іздейтіндей күй кешеді. Ауылға келген сайын сол сезім қайта оянып отырады. Соңында жеңгесінің жанынан дәл сол ақ көйлекті қыз қайта көрінгендей әсермен оқиға аяқталады.